Ассалауму алейкум достар, сіздердің Колкасы арнасы. Бүгін біздер деген өзімнің основной аккаунтыма обзор жасайтын боламын. Ал ендеше кеттік. Бірінші біздер деген неден бастайық, не андай бөлек. В общем, түсіндіңдер ғой. Мынау менің нигім, ID-ім, гильдиям, самал кейзеттігім, және де мынау менің медальдарым. Негізі мен элитный пропуск алуды, алдыңғы элитный пропусктан бастадым алуды. Және де платинадамын, топ 37-мін, өте нашар нәтиже. Ал ендеше персонаждардан кетейік. Персонаждарым өте аз де ойнап айтам. Персонаждарым өте көп менің. Только менде A124 қана жоқ, қалғандарым бәрі бар. Ал енді складқа өте кетсек, міне бас киімдерім, очки, яғни маска. Мен оданша набордан көрсетіп кетейін де, бұлай басынан. Мына жақтан набор жоқ, міне андай набор, элитный пропуск. Полный набор жоқ екен. Набор мотоциклиста. Набор паренцу улиц. Спар, все. Нам полный жинамам, только соңғана жинап үлгердім. Мынау білесіңдер, мынаны көрсеттім. Мына набор жоқ. Осылар. Өте негізі басқа ютуберлерден қарағанда менің наборларым өте аз. Міне аяқ киімдерім болса, ағары қыздардікі негізі өте көп менде, по-моему, міне қыздардікі көп, нормально пока что. Я қыздардікі көп екен. Қайттан адамға киімдер қойсам, мен киім сіз жүріп тұрғанды жақсы көремін негізі. Просто басқа ютуберлер киім киіп алған соң мен де мақтанып киіп аламын. Ал складта көрдік, склад питомецті көретін болсақ, Сиба Ину жоқ, менде и Ночной Пантера жоқ, қалғандан бәрі бар. Міне зятты олақ. Ал коллекциядан болатын болсақ, онда міне осы фондарым бар, аватаркаларда. Рюкзактарым нормально, қатты көрінісіне, аз емесіне, пока что нормально. Ноутбуктарым нормально. Оружияларым МК Катаклизмы. Осы дробовик. АК-ныкі навсегда. АК. Мынандай М5. Скардыкі навсегда. Граза. Едно АК. АК емес, не АК. Мына жерде АК фараона деген соң. Неда карак. Дробовик. М60, және де граната транспорт жоқ. Эмоция менде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 эмоциям бар екен. 7 эмоциям бар менің. Ал енді мен уже өзімнің аккаунтыма обзор жасадым. Ал ендеше қош сау болыңыздар.